қайырлы күн. ТДК қыркүйектегі арнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар, студияда Ернар Әділбекұлы. Еліміздегі ауыл шаруашылығының басқа салалардан қара үзіп, алға шығуын қадап тапсырған президентіміздің пәрменімен ауыл шаруашылығы бағдарламаларында бойына біраз қан жүгірген. Сонда ірі қара малды көбейту мақсатында іске асқан бағдарламаларында бірі сыбағадан. 4 жыл бойына өз сыбағаларын айырды ауыл аймақтағы біраз адам. Ал енді үкімет тағы да бұл бағытта үлкен көлемде 2-1-дей бағдарламаны іске қосуда. Ауыл шаруашылығы саласында берілетін мемлекеттен миллиардтап қаржы бөлінетін сыбаға бағдарламасы төрттіліктің ішінде ірі қараны өсіруге ғана арналғасын, қыс келсе қолда тұратын жемшөбі жеткіліксіздеу күтімі кемшіндеу болса, көктемеде көкке ауыздары әзерілігіп, сүйретіліп, зорға шығатын зеңгі баба баласының басына берілетін несиені қиындығына қарамай игілігіне жаратқан жеке қожалықтар санын да артып, соңғы 3 жылда бұл бағытқа бөлінген бюджет қаржысы аймағымызда 1 миллиард 600 мың теңгеге еселенді. 2001 жылдан бері 13 жылдан бері көптеген несиелер көлемі ауылға, соның ішінде Батыс Қазақстан облысынан берілді. Бүгін таңда жалпылай атап өтетін болсақ, 8 миллиардтан астам ақша осы біздің несие корпорациясы арқылы Батыс Қазақстан облысының ауыл шаруашылығы салып отыр. Ал үкімет ағымдағы жылы жылқы шаруашылығын дамыту үшін һәм ұсақ малдарды да сатып алу үшін құлан және алтын асық бағдарламаларын қабылдағаны. Құлан бағдарламасы бойынша 50% мемлекет төлейтін 14% несиені 10 жылға береді. Қожалықтарға қойылар талап 1 жылқының құнын 155 мыңнан 350 мың теңге аралығында бағалап, алар несие көлемі 4 миллион жарым теңге көлемінен кем болмау керек. Құлан жылқы шаруашылығын дамытуға берілетін несиенің ұзақтығы 10 жылға беріледі. 3 жылға дейін негізгі төлеммен босатылады. Яғни алған несиенің негізгі сомасын 3 жыл төлемейді. Енді жаңағыдай өзінің мал дәрігерлік, зоотехникалық нормативтерге сәйкес өзінің шарттары, талаптары бар. Жаңа айтқан әрбір аналық биеге бір міндетті түрде 15 аналық биеге бір айғыр болу керек. Негізі асыл тұқымды сол айғыр болу керек. Ал алтын асық бағдарламасына келер болсақ, еңгемі 5 миллион теңге несие алсақ, қаржыны қайтару уақыты 7 жыл, ал шаруасын дөңгелетуге берілетін үзіліс мерзімі 2 жыл. Сатып алынатын жылқының жас аралығы 12 мен 36 ай аралығында болсақ, қойға да сонша талап қойылады. Мұнда да 14%-мен берілетін несиенің 7%-ын мемлекет өз мойнына алды. Екінші бұл бағдарлама, жаңа айтып отқан, жаңадан шыққан бұл қой шаруашылығын дамыту. Бұнда енді жалпы мына сыбаға, құлан, алтын асық дейтін қағидалары, ережелер, тәртіптер, бағыттары бірдей. Ауылдық жерлердегі жаңағы айтып отқан несиелер құрылған, 12 ауданда 12 несие серіктестігі бар. Солар арқылатын болса, олар жаңағы 500 мыңнан жоғары алынады. Яғни 500 мыңнан 30 миллионға дейін ауданнан алынады серіктестікке. Осын жаңағы айтқан серіктестікке олар мүше болып кіру керек, ең төменгі жарнақысын төлеп, жарна ақысын 200 мың теңге. Содан кейін жаңағы қабілетіне қарай, жағдайына қарай өзінің жеткенінше сол несиені алады олар. Аймағымызда бүгінгі күнде 6 мың шаруа қожалығы тіркелінуде. Бір несие серіктестігінің құрамында 20 қожалық болатынын ескерсек, облысымызда белгілі 12 ауданнан 12 несие серіктестігі барда. Сол несие серіктестіктері қазір құлан және алтын асық бағдарламаларына қызығушылық танытып кеңестер алуда. Жандос Хамзам, Алтынбек Майекенов, Рустам Жұмашев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Биылғы жылы Батыс Қазақстан облысында жол құрылысына 2012 жылдан 3 есе артық, яғни 7 миллиард теңгеден аса қаржы бөлініпті. Бүгін аймақтағы автокөлік жолдары басқармасында сала мамандарымен кездескен Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаттары бұл соманы игеру алдағы жылдары қалған жолдарды қалыпқа келтіру мүмкіндігінің кепілдігі болмақ екенін айтты. Эльмира Ахмешованың бейнематериалынан тамашалайық. Халық саны көп оңтүстік Қазақстан облысында барлық автокөлік жолдарының 95% қатқыл табанды жамылғылы болса, біздің аймақта бұл көрсеткіш 20% ғана құрап, республика бойынша ең соңғы орындарының бірінде тұр. Бұл жер көлемі ауқымды өңірде халықтың сирек орналасуына байланысты орнап отырған жағдай. Депутаттар кездесуде 20 жылдан астам уақытта облысқа бұрын соңды бөлінбеген қыруар қаражатты уақытылы және толық игеру табанды да ауқымды жұмысты талап ететіндігін баса айтты. Алдында да бір уақытта қаржы бөлінді, жаңа Виктор Владимирович айтып кеткендей, бірақ та оны сол еңгере алмай тындай жағдай болды. Енді содан кейін қайта мәселе көтеру өте қиын болды, бірақ та облыс басшысы Нұрлан Асқарович
жана депутаттар біздер, со премьер-министр де болдық, бір екі рет вице-премьер де болдық, Нұрлан Асқарович президенттің алдында со мәселені көтерді. Биыл осы облысқа еш уақытта болмаған жағдай. Мына 7 миллиардтан астам қаржы соң тең жартысы жергілікті бюджеттен. Ағымдағы жылы 7 миллиард теңгедей қаражат бөлініп отырғанымен жөндеуге зәру жолдарды толықтай қамтуға бұл мүмкіндік ашпай отырған көрінеді. Пункт пропуска Сырым на Самару. Самара тас жолындағы Сырым нүктесіндегі жоба 2012 жылға жоспарланған болатын. Қаржының болмауына байланысты жұмыс әлі басталған жоқ. Батыс Қазақстан облысының жолаушы көлігі және автоколик жолдары басқармасы артылған үмітті ақтауға тырысатындарын мәлім қылды. Биылғы жылы қайта жаңғырту және күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізуге біздің автожолдардың облыстық және аудандық маңызы бар автожолдарына 7 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлінді. Соның ішінде Жымпит Қаратөбе автожолы, Ақтай Шыңғыла автожолы, Чапай Жаңғала автожолдары жөнделеді. Биылғы жылы бөлінген қаржының толығымен игерілуі алдағы жылдары жол жөндеу саласында қажетті сомаға қиындықсыз қол жеткізуге сеп болмақ. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравлев, ТДК 42 телеарнасы. Мамандықтардың ішінде ең бір қастерлі де құрметтісі отанға қызмет ету. Осыған байланысты қалалық қорғаныстері басқармасында оған соғыстың ардагерлерімен жасылан әскери мектебін түлектермен кездесу оздырылды. Соңғы кезде мектеп бітіруші жас түлектер арасынан әскери оқу орындарына түсуге тілек білдірушілер қатары артып келетіне көңіл қуантарлық. Бұған әскери білім алушыларға, отан қорғаушыларға барынша қамқорлық жасалып жатқаны да ықпал етсе керек. Және бұл жастардың патриоттық рухани көтеретініне сөзсіз. Басқосу барысында демалысқа келген курсанттар әскери мамандықтың ерекшелігі туралы әңгімелеп, оқу жылдарында жеткен жетістіктермен бөліскен болатын. Сондай ақ мектеп оқушыларын әдем әскери формалармен ғана емес, әскери өмір туралы қызықты әңгімелерімен де баурады. Курсанттардың айтуы бойынша қазіргі таңда әскери білім беру орындарында оларға бар жағдай жасалған. Жасылан мектеп жақсы оқуға. Ол мектепте әртүрлі қалалардан келеді және оған түсі үшін әртүрлі пәндерден түсет математика, қазақ тілі және дене. Мен бұған түскен себебім түскі кинолардан қарап түскен келіп жүр. Әскери білім алудың бір ерекшелігі тәмамдап шыққандар жұмыссыз қалмай әскери жұмыспен қамтамасыз етілетіні баршамызға да белгілі. Бұл әрине алдағы уақытта еңбек жолына өз орнын табуға мол мүмкіндік береді. Есть такая поговорка: тяжело в учении, легко в бою. Әрине, әскери мектепте оқуыңа емес, алайда ертең болашақта нағыз әскери адам болғанда сіз өз қызметіңізді шын бағалайтын боласыз да. Әрине, әскери өмірді әр адам өзі таңдайды, ол үшін рухани дайын болуы керек. Себебі сіз өз отаныңызды, еліңізді, халқыңызды қорғайтын боласыз. Сондай ақ шара барысында әскери қызметтің ардагерлері, сұрапыл соғысты көрген бұрынғы сарбаз, қазіргі шендағалар өз өмірін әскери қызметпен байланыстырғалы жатқан азаматтарға ақ жол тілеген болатын. Тілейтін денсаулық, ашық аспан, елімізде тыныштық болсын. Болашақ генералдар деймін, араңыздан бір министр обороны шықсын, бұрын главнокомандующий болсын, то есть президент. Оралдықтан неғұрлым больше адамдар шығады, соғұрлым бізге жақсы ғой. Әскери мамандық нағыз ер азаматқа лайықты еңбек жолы. Сол себепті ер азаматтардың әскери оқу орындарына түсіп, еліміздің патриоты болуына, оны қорғауға, болашақта атсалысуға үлесін қосса, енді ғана гүлденіп жатырған жас мемлекетімізге артық етпеседі. Саид Басар, Манарбек Кошалиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Арнамызға келіп түскен ақпараттарымыз осымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.